Армстар ақпараттық арна тікелей эфирде жұмысын жалғастырады. Студияда Лаура Қуанышқызы. Қазақстандықтар шетелден өз керегіне жарату үшін дәр-дәрмектер әкеле алады. Тек оны табыс табу мақсатында пайдалана алмайды. Алыпсатарлар заңмен қудаланады. Бұл жөнде фармацевтик халық қызметті қолдау және дамыту қауымдастығының президенті Марина Дурманова мәлімдеді. Оның айтуынша, елімізде бұл мәселе заңмен реттелген. Халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодексінде тайға таңба басқандай жазылып тұр. Әр адам өзіне қажетті дәрілік препараттарды әкеле алады. Кейбір жағдайда оны растайтын құжат талап етілуі мүмкін. Яғни дәрігер жазған тізіміне науқас картасының көшірмесін көрсету қажет. Бұған қоса елге кіргізілетін препараттардың көлемі де маңызды рөл атқарады. Ал оны өткізуге кедергі жасаған кеден не шекара қызметінің мамандары Қазақстан заңдарын бұзған болып саналады, дейді Марина Дурманова. В рамках провоза для себя лично Қазақстан заңнамаларына сәйкес жерлестеріміз дәр-дәрмекті шетелдерден әкелуге құқылы. Оған ешқандай кедергі жасалмау керек. Ең бастысы оның қажеттілігін дәлелдесе болды. Бірақ рұқсат етілді деп тым үлкен көлемде тасымалдауға тағы болмайды. Рұқсаттың да өз шегі бар. Түркістан облысында дәрі-дәрмек бағасын волонтерлер де қадағалайды. Әр дәрханаға бекітілген еріктілер күнделікті фармацевттердің жұмысымен танысып, емдік препараттар бағамын бақылап отырады. Егер заң бұзушылығы анықталса, дереу уәкілетті органдарға хабарлайды. Жергілікті билік өкілдерінің айтуынша, дәрі тапшылығы қазір жойылған. Жуырда ғана Өзбекстаннан жүздеген мың қорап емге дәру заттар тиелген жүк көліктер келді. Енді бірер күнде тағы фарма тауар партиясы Түркиядан әкелінбек. Шипалы дәрі алдымен мемлекеттік аурухана қоймасына жеткізіледі. Емдеу мекемелерінде қазіргі жинақталған қор 20 күнге жетеді. Әкімдікпен ірі дәріханалар желісі арасындағы келісімге сәйкес фармацевттер дәрі бағасын қымбаттатпай, тек дәрігер нұсқауы бойынша ғана босатуы тиіс. Қоғамдық денсаулық сақтау басқармасы мамандарының айтуынша, ауруханалардағы жағдайда біршама тұрақталған. Екі апта бір 20 күн ішінде түсетін науқастар көп болған. Мысалы, Түркістан қаласында күніге ауруханаға 60-70-ке дейін адам түсетін болса, кеше бір тәулік бойын ішінде 9-ақ адам түсті ауруханаға, 6 адам ішінде пневмониямен. Бүгін Түркістан клиникалық ауруханасында 180 орын бос болып тұр. Жедел жәрдем шақырулар бір күн ішінде 3400-ге дейін барған. Кеше тәулік бойына 1900 шақырулар болған. Пневмония бойынша, коронавирус бойынша Түркістан облысы жағдай тұрақты. Ал Павлодар облысының дәріханаларына дәрі-дәрмек жеткізілді. Ертіс адалдық алаңы жобалық кеңсесі өкілдерінің мұрындық болуымен медициналық препараттарға тегін деген белгі қойылады. Осылайша өнім нарыққа шығып кетпейді, яғни сатылымға шығуына жол берілмейді. Жуырда өңірге Катардан гуманитарлық жүк келіп жетті. Алдағы уақытта Қытай мен Ресейден де дәрі тасымалданады. Ертіс өңірінде дәрі-дәрмек тапшы. Дәріханалардың сөрелерінде қарапайым парацетамол, аспирин мен өзге де дене температурасын түсіретін дәрілер жоқ. Скажите, пожалуйста, у вас есть левофлоксацин? В этой группе ничего нет у меня. Ничего нет. Так, азитромицин? Тоже нет. Ведомствоаралық мониторинг топ дәріханалық желідегі жағдайды күн сайын бақылайды. Бүгін 25 дәріхана тексерілді. Жағдай көңіл көншітпейді. К сожалению, мы наблюдаем тот факт, что... Өкінішке қарай қажет препараттарды таппай отырмыз. Бүгінде халыққа парацетамол, антибиотиктер ауадай қажет. Біз өз тарапымыздан сапалы тексеріс жүргізіп, жағдайды ашық көрсеткіміз келеді. Мониторингтік тексеріс тауарлар мен қызметтер сапасын бақылау департаментінің мұрындық болуымен жүргізілуде. Қазіргі уақытта бұл тұрғыда анықталған бұзушылықтар бойынша 10-нан астам деректер келіп жатыр. 4 факты бойынша әкімшілік өндірістер қозғалды. Тексерістер жүргізілгенмен дәрілерді қымбатқа сату фактілері азаймай тұр. Жағдайды тұрақтандыру үшін дәріханаларға тапшы препараттар жеткізілді. Дәрі-дәрмекті халыққа дәрігердің тағайындауымен ғана сату керек. Сонымен қатар рецепт болмаса, бір адамға бір қаптамадан беру қажет. Мәселен, аспирин, парацетамол. Гуманитарлық көмек түрінде түскен дәрілік құралдарды стационарлар мен ауруханаларға жеткізуде жіті бақыланбақ. Мәселен, дәрілер мен медициналық препараттардың қаптамаларына осындай белгі қойылады. Басты мақсат заң бұзушылықтарға жол бермеу. Бұл тиімді жолдардың
бірі. Тұрғындар дәрі-дәрмектердің гуманитарлық көмек ретінде жеткізілгенін көреді. Тегін деген белгісі бар дәрілер сатылымға шығып жатса, азаматтарға бұл жөнінде бізге хабарлауды сұраймыз. Кейін тиісті шара қолданамыз. Аймаққа скафармация желісі бойынша сұранысқа ие дәрілік препараттар әкелінді. Қазіргі уақытта провизорлық стационарлар мен бөлімдерге үлестіріліп жатыр. Ақмарал Есімханова, Самат Оспанов және Алексей Амельницкий, Хабар 24, Павлодар. Ал карантин режимінің қатаңдауына байланысты Қызылордада дезинфекция жұмыстары қайта жанданды. Бекітілген кестеге сай әскери бөлім сарбаздары мен Қызылорда тазалығы мекемесінің қызметкерлері күшейтілген режимде жұмыс істеуге көшті. 8 техника мен 81 адам облыс орталығының шет аймақтарын дезинфекциялаудан өткізіп жатыр. Бұған дейін көпқабатты үйлердің аулалары, ойын алаңдары, аялдамалар, дүкендер мен сауда орындары жалпы 6,5 миллион шаршы метр аумақ залалсыздандырылған болатын. Халық нөпірі көп жерлердегі қауіпсіздік шаралары күшейту мақсатында қала аумағында 10 шақты дезинфекциялық тоннель орнатылды. Вирус ошағы анықталған жерлерге қайта-қайта санитарлық тазалау шаралары жүргізіліп жатыр. Қаланың шет аймақтары, осы Титов, Гагарин қыстағын тұрғындары, сонымен қатар сәулет, саяхат, мөлтек аудандары арнайы залалсыздандырудан өткізіледі. Осы бүгіннен бастап, яғни бүгін 17 көше залалсыздандыруда өтсе, алдағы осы 10 күннің ішінде қаладағы осы шет аймақтағы 150 көше толық залалсыздандыратын болады. Ал Семейде коронавирус инфекциясы мен пневмонияға шалдыққандар үшін Бобров тыныс алу аппараты жасалып жатыр. Оттегі беретін құрылғы 3D принтер көмегімен электротехникалық колледжде жасалады. Аппарат герметикалық резеңке қақпағы бар, жарты және 1 литр көлемдегі шыны ыдыстан құрастырылған. Оған оттегіні ылғалдандыруға көмектесетін 2 түтік салынады. Орташа алғанда осындай бір құрылғыны жасауға 1,5-2 сағат уақыт кетеді екен. Бүгінде мамандар осындай 40 аппарат құрастырылып үлгерген. Алғашқылары ауруханаларға апарылыпты. Қазіргі таңда 195 сұраныста тұр. Біз күніне 15 данадан жасап жатырмыз. Осы шыққан барлық дайын аппараттардың бәрін қазір Шығыс Қазақстан облысының әр аудандарына жіберу үстіндеміз. Шамамыз келгенше біз осының маманы ретінде, инженер ретінде және де жаңағы медицина жұмыскерлері өз сұлбасын берді. Біз инженер ретінде соны толықтырдық. Мен ойлаймын, бір екі адамның осының өмірін сақтап қалса, ол нұр үстіне нұр болады деп. Кеше мемлекеттің қолдауымен Үндістаннан Алматыға COVID-19 инфекциясы жеткізілген еді. Ал сол медициналық препараттардың 3 тоннасы әуе қатынасы арқылы Атырауға шұғыл әкелінді. Қазіргі кезде тапшы болып тұрған дәрі-дәрмектің 15 түрі бүгін дәріханалар жүйесіне таратылады. Сонымен қатар жұма күні дәрі-дәрмектің тағы бір партиясы жүк көлігімен келуі керек. Осылайша дәріханаларды дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету бойынша жұмыстар тұрақты жалғаса бермек. Бүгін тағы да көптеген аса қажетті дәрілердің түрлері ұшақпен жедел жеткізілді. Өткен аптадан бері облыс әкімінің тапсырмасымен, әкімдіктің қолдауымен аймақ дәріханаларына аса қажетті дәрі-дәрмек түрлерін жылдан түрде жеткізіп келеміз. Халықтың сұранысын толық қамтамасыз еткенге дейін препараттарды жылдан тасымалдау жұмыстары жалғастыра береміз. Хабарымызды жалғастырамыз. Көкше өңіріне Катардан жеткен гуманитарлық көмектің дұрыс таратылуы бақылауда ұсталады. Аймақтың сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызметі, Ақмола адалдық алаңы жобалық кеңсесі және арнайы мониторингтік топ мүшелерімен бірлесе қоғамға қоймаға түскен жүкті санап алды. Ұшақпен жеткен жеке қорғаныш құралдары құжатта 19114 дана деп көрсетілген. Санау кезінде тауарлар саны дұрыс болып шықты, енді олар жергілікті денсаулық сақтау мекемелеріне таратылады. Құзырлы орган қызметкерлері бұл жұмыстарды да қадағалап отырады. Катар мемлекетінен келген гуманитарлық көмекті қарап, осы қоймада қанша қалғанын, оның қазір қай мекемелерге бөлінетінін және тиісті жерге діттеген жеріне тістегеннің аузында ұстағанның уысында кетпей жетуін біз қадағалайтын боламыз. Сондықтан бұған дейінгі және бұдан кейінгі де қазір мына Қытай мемлекетінен және Ресей мемлекетінен келгелі жатқан осындай гуманитарлық көмекті де біз бақылауға алатын боламыз. В целом это средства индивидуальной защиты.
Біздің өңірге келіп жеткен гуманитарлық көмек негізінен жеке қорғаныш құралдарынан тұрады. Бақылаушы топ құрамында болған соң біздерге оларды санау жұмыстары жүктелді. Таяу күндері шетелден тағы да көмек келеді деп күтілуде. Сәйкесінше осы тектес бақылау шараларда жалғаса береді. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі елімізде өткен тәуліктен 1674 адам коронавирус індетімен ауырғаны белгілі болды деп хабарлайды. Оның ішінде 863 адам клиникалық белгілері жоқ тасымалдаушы санатында. Аймақ бойынша айтсақ, Алматы қаласында бір тәулікте 219 адамнан қауіпті вирус табылды. Атырау облысында 218, Нұр-Сұлтан қаласында 204, Шығыс Қазақстан облысында 133 дерек тіркелді. Жалпы Қазақстанда ауырғандар саны 65188. Бүгінге дейін 8008 адам емделіп шықты. 396 науқас қайтыс болды. Қазақстанға Ресейден жанар жағармай әкелуге тыйым салатын бұйрықтың мерзімі ұзартылды. Яғни солтүстіктегі көршелден 1 қыркүйекке дейін бензин, дизель немесе керосин әкелінбейді. Бұл не үшін қажет болды? Мұнай нарығындағы ахуал қандай? Әріптесім Талғатбек Әбдіғожа тарқатады. Рахмет, Лаура. Ассаламу алейкум, құрметті көрермен. Негізінде Қазақстан 1 сәуірден бастап Ресейден жанар жағармай импорттауға 3 ай мерзімге тыйым салған еді. Бұйрық шілдеге дейін күшінде болған. Енді мерзімін күзге дейін ұзартты. Жанар жағармай импортына тыйым салудың бірнеше себебі бар. Ең бастысы, отандық нарықта мұнай өнімдері қорының жеткіліктісі. Қосымша сырттан әкелінсе, қазақстандық компаниялар өндіріс көлемін азайтуға мәжбүр болады. Салдарынан дизель, авиациялық отын сияқты мұнайдың бағалы өнімдерін өндіру азайып қалады. Сондай-ақ, зауыттардағы резервуарлық парктер мен барлық мұнай сақтайтын бөшкелер толып кетуі мүмкін. Сондықтан еліміздің энергетикалық қауіпсіздігін қамтамасыз ету үшін елге темір жол, автомобиль, құбыр арқылы бензин, дизель және авиациялық жанармай әкелуге тыйым салынды. Шектеу 1 қыркүйекке дейін қолданылады. Статистика комитетінің мәліметтеріне қарағанда, биыл 6 айда елде 38.397.000 тонна мұнай өндірілді. Бұл өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 1.3%-ке көп. АПЕК ұйымына мүше мемлекеттер тамыз айынан бастап мұнай өндірісін көбейтеді. Әу баста олар тәулігіне алынатын мұнай көлемін 2 миллион баррельге ұлғайтуды жоспарлаған еді. Алайда нарықтағы сұранысты бағамдай келе өсімді 1 миллион 200 мыңнан көбейтуге келісті. Бұл мамыр-шілде айларында мұнай өндірісін межеден артық орындаған елдердің есебінен жүргізіледі. АПЕК плюс қатысушы елдер 1 мамырдан бастап мұнай өндірісін тәулігіне 9,7 миллион баррельге дейін қысқартуға келіскен еді. Алайда Ресей, Ангола, Нигерия, Ирак және Қазақстан өндіріс келісімін көлемінен артық болған. Еліміздің энергетика министрлігінің өкілдері өндірісті азайтуға салынған инерттің себебі болғанын айтады, бірақ қазір міндеттемелерді орындауға дайын. Ұйымның шешіміне байланысты Лондон биржасында Brent маркалы мұнайдың 42 айына арналған фьючерстері 0,9%-ке көтеріліп, бөшкесі 43 доллар 38 центке бағаланды, ал WTI маркасы 40 доллар 71 центтен саудаланды. Биыл алғашқы 6 айда елде жеңіл өнеркәсіптің өндірісі 8%-ке ұлғайды. Оның ішінде тоқыма бұйымдарын жасау 8,4%-ке, тері бұйымдарының өндірісі 6,5% және киім тігу 2%-ке көбейді. Көбіне отандық өндірушілер қорғаныс немесе өзге де салалар үшін арнайы киімдер тігу бағытын ұстанып отыр. Себебі мұндай өнім тапсырыс бойынша ғана жасалады және тауардың өтпей қалуы туралы тәуекелдер аз. Жалпы елімізде жеңіл өнеркәсіп саласында 1100-ден астам кәсіпорын жұмыс істейді, оның 97%-ы шағын бизнеске жатады. Оларда 17 мыңдай адам еңбек етеді. Индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің мәліметтеріне қарағанда, алдағы 2 жылда жеңіл өнеркәсіппен айналысатын 19 жобаны іске асырылмақ, олардың жалпы құны 27 миллиардтан асады. Егер барлығы іске қосылса, 1500-дай жаңа жұмыс орны ашылады.
Биыл бірінші жарты жылдықтың қорытындысы бойынша еліміздегі екінші деңгейлі 8 банкке 47 миллион теңге айыппұл салынды. Финпром мәліметтеріне қарағанда, кейбір қаржы ұйымдары несие мен есепшотқа қызмет көрсету, ақша аударымдарына қатысты заңдарды бұзған. Жекелей айтсақ, Азия Кредит банкке 21,9 миллион теңге, Ресейдің Сбербанкіне 11 миллион, Капитал банк Қазақстан 8 миллиондай, Тенгри банкке 4 миллион 200 мың, ал Альфа банкке 1,100,000 теңге айыппұл салынды. Айта кетейік, мамыр айының қорытындысы бойынша Қазақстанда 27 банк жұмыс істейді, оның 14-інде шетелдіктердің үлесі бар. Жарты жылдықта екінші деңгейлі банктердің активтері 13%-ке өсіп, 28,2 триллион теңгеге жетті. Қазақстанда нан қымбаттады. Бір жылда ас атасының құны 11%-ке өскен. Мәселен, бірінші сұрыпты ұнның наны 9,2%-ке, ал жоғары сұрыпты ұннан піскен нан 13,5%-ке қымбаттаған. Бүгін нарықтағы баға айдарында осы нанның құнына шолу жасаймыз. Өңірлердегі тілшілер жіберген ақпаратқа қарағанда ас атасы елдің шығысы мен батысында қымбат екенін байқадық. Қазақстан бойынша нан Шымкентте арзан. Мұнда бір бөлке нан 75 теңгеден сатылады. Ал Ақтауда 5 теңгеге қымбат. Ақтөбеде наубайханаларында нанның бөлкесі 90 теңгеден. Елордада баға осыған ұқсас. Павлодар дүкендерінде бөлке нанды 100 теңгеден алуға болады. Елдің шығысындағы Өскемен мен батыстағы Оралда бір бөлке нан 120 теңгеден. Енді Қазақстан қор биржасындағы валюта бағамына тоқталсақ, ұлттық банк белгілеген ресми бағам бойынша ақштың 1 доллары 412 теңге 24 тиынды құрады. Ресей рублі 5 теңге 8 тиынды белгіленді. Мендегі ақпараттар легі осындай болды. Лаура, сөз кезегі өзіңізде. Талғатбек, рахмет. Шымды ақпаратыңызға, ал біз жалғастырамыз. Ал Орал қаласында бұл жолдарды жөндеуге жұмыспен қамтудың жол картасы бағдарламасы аясында 11 миллиард теңге бөлінген болатын. Күні бүгін күре жолдар мен қала көшелерінде құрылыс қарқын алды. Қыруар қаражатты игеру кезінде жұмыс сапасын ақсатпау мақсатында арнайы мониторингтік топ құрылды. Тиісті мекеме өкілдері мен қоғам белсенділері әр күн сайын нысандарда болып құрылыс барысын тұрақты бақылауда. Әріптесім Ерденбек Жылқайдарұлы әңгімелеп береді. Ескі өзі аудандағы Алаш көшесінде асфальт бұрын соңда болмапты. Көктемгізде тұрғындар үйлеріне батпақты илей жүріп жететін. Енді ол қиындықтар артта қалмақ. Біз ризамыз бұл көшеміздің жөнделіп жатқанына. 15-20 жыл күтсекте әйтеуір нәтиже бар. Қуаныштымыз. Құрылыс жұмыстары қазір қарқынды жүріп жатыр. Енді жолдың ЖКХ заказчик болса, бізде техникалық надзор бар. Сосын независимый лаборатория келіп біздің үстімізден тағы да қарайды. Ол қадымғы мына әкиматы ЖКХ-ның тапсырмасы бойынша. Ол бүгінгі күні олар келіп мына жолдың талынған шебінің қалыңдығын бәрін тексеріп, бүгін түске дейін тексеріп, бізге актын беріп кетті. Солардың өзі актын бойынша бізге мұнай айтқанда ары қарай асфальт салуға оның рұқсат деп есептелінеді. Бұл көшедегі құрылыс сапасына тексеру тобының айтарлықтай ескертуі жоқ, бірақ жағдай барлық жерде бірдей емес. Мәселен, Матросов, Иманов, Коняхин және Ярославский көшелерінде өткен айда құрылыс тоқтатылды. Анықталған кемшіліктер осы мерзімде жойылды. Жалпы алғанда 2000 шаршы метр аумақта жолдың негізі қайта салыныпты. Тротуар деп айтамыз. Соны жасаған кездегі мына шебеннің сәйкес келмеуі, сондай нелер болады. Астындағы жердің толығымен жаңағы тапалмауы сондай болады. Жаңағыдай мына паребриктердің жандарын құйғанда бетондардың сәйкес келмейтін кездері болады. Соның бәрін жою үшін мониторингті группа шығып қадағалап тұрылады.
Бұл ретте ұлттық сапа орталығына жүктелген міндет салмақты. Бұрын қала көшелеріндегі сапа мәселесіне техникалық бақылаушылар ғана жауап беретін. Тендерді төмен бағаға ұтып алған олардың көбі кемшіліктерге көз жұма қарайтын. Құрылыс басына анда-санда келетіндер де аз емес тұғын. Енді арнайы зертхана мамандары заманауи құрылғылармен жол сапасын ұдайы тексереді. Орталық тарапынан асфальт-бетон қоспасының жалпыға ортақ рецепті де әзірленіпті. Мына рецептураға келетін болсақ, ең бірінші мына ішінде қолданылатын жол құрылыс материалдарының сапасына көңіл бөлу. Екіншісі дейтін соның процентовкасы дейді, пайыздығы қанша мөлшерде салынуы. Соған көңіл бөлу, соның зертханалық жұмыстар жүргізу бірінші орында тұр қазіргі кезде. Бұрын сонда ондай тексерістер көп жүргізілмеген болатын. Осы биылдан бастап осыны біздер тексеріп, сапасын қарап, осындай жұмыстар атқаратын боламыз. Орал қаласында бүгінде 41 көшеде 31 жоба жүзеге асып жатыр. Орталық мамандары осы нысандардағы жол құрылыс материалдардан 230 сынама алса, соның 9-ы стандарттарға сай келмеген, 28 кемшілік анықталған. Орал қаласынан Ерденбек Жылқайдарұлы, Болат Жарылғасов, хабар 24. Қымбатты көрермен, қазір арнамызда жарнама, алыстамаңыздар. Әлемде коронавирус дертіне шалдыққандардың қатары 13 миллион 500 мыңға таяп қалды. Ал індет құрбандарының саны 580 мыңнан асты. Бұл Джонс Хопкинс университетінің мәліметі. АқШ науқастар саны бойынша ең көп тіркелген елдердің ішінде бірінші орында тұр. Онда 3 миллион 500 мың адам індеттің ілмегіне іліккен. Кесел 135 мың адамның өмірін жалмады. Екінші орында Бразилия. Онда шамамен 2 миллионға жуық адамға COVID-19 диагнозы қойылды. Үндістанда да жағдай мәз емес. Соңғы күндері аймақта тәулігіне 28 мыңға жуық адам вирус жұқтырған. Осылайша Үндістандағы дімкәс жандардың қатары 900 мыңнан асты. Үндістанда індеттің жайылуы қарқын алып барады. Халықты аман алып қалу үшін қолдан келгеннің бәрін жасап жатырмыз. Пандемияның кесірі ел экономикасына да тиді. Тығырықтан шығу үшін өзге елдердің қолдауы қажет. Жаһанды жайлаған осы коронавирус әсіресе Латын Америкасына қатты тиіп отыр. Мысалы, дүниежүзілік тізімде науқастар саны бойынша алғашқы үштіктегі Бразилияда қауіпті дертке шалдыққан тұрғындардың саны 2 миллионнан асты. 75 мыңнан астам адам вирустың құрбаны болды. Елдің денсаулық сақтау министрлігінің хабарлауынша, өткен тәуліктің өзінде COVID-19-дан 1200 адам көз жұмып, 40 мыңнан астамы коронавирус жұқтырды. Аймақта медициналық құрал жабдықтар мен дәрігерлер тапшы. Мамандар жағдайдың күннен күнге ушығып бара жатқанын айтып, дабыл қағып отыр. Оңтүстік Африка Республикасында вирустың таралу қарқыны өдеп, вирус жұқтырғандардың саны 300 мыңнан асып кетті. Бұл құрлықтағы рекордтық көрсеткіш. Індеттің өршуіне тосқауыл қою үшін ел билігі шектеу шараларын күшейтіп, коменданттық сағат жариялады. Тұрғындарға себепсіз үйден шығуға болмайды, тек дәрхана мен дүкенге баруға рұқсат берілген. Маскасыз жүруге де тыйым салынып отыр. Ресми мәліметке сай елде құрбандар саны 4 мыңнан асып жығылады. Алайда медициналық ғылыми зерттеу кеңесінің дерегінше тек соңғы 2 айда 11 мың адам көз жұмған. Қазір ауруханалар лық толы болғандықтан дәрігерлер науқастарды қабылдамай үйлеріне қайтарып жатыр. Өте қиын. Біреудің анасын, әжесін, енді біреудің әкесін, ағасын қабылдай алмай үйіне қайтарып жатырмыз. Бұл дәрігерлер үшін ауыр. Қазір науқастардың 25%-ын ғана қабылдауға мәжбүрміз.
Ал Израильде қауіпті індеттің беті қайтар емес. Мұнда өткен тәулікте 2000-нан астам адамнан коронавирус инфекциясы табылып, рекорд жаңартылды. Осылайша бұл елде вирус жұқтырғандардың жалпы саны 44000-нан асып отыр. Қауіпті кеселден 376 адам көз жұмған. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше эпидемияның өршуіне байланысты ел аумағында қатаң карантин режимі қайта енгізілуі мүмкін. Бұған дейін 9 қалада шектеу шаралары күшейтіліп, кейбіреуіне бақылау өткізу бекеттері қойылған болатын. Сонымен қатар барлар, түнгі клубтар және спорт залдардың жұмысы тоқтаған еді. Ал Германия мемлекеті халқын жаппай коронавирусқа тестілеп жатыр. Тек өткен аптаның өзінде 500 мың адамнан сараптама алынған. Бүгінде ел аумағында індетті жұқтырғандар саны азайды. Десе де, билік өкілдері еңбек демалысы маусымнан соң кесел қайта өршу түсуі мүмкін дейді. Сол себепті үкімет ерте қамдануға кіріскен. Мәселен, солтүстік Рейн-Вестфалия жерінде қауіптілігі жоғары. Елден келген туристер міндетті түрде 14 күндік карантинге жабылады. Сондай-ақ, жергілікті тұрғындарға өз қалтасынан коронавирусқа тест тапсыру міндеттелуі мүмкін. Айта кетейін, көптеген германиялықтар індетті жұқтыру қаупіне қарамастан вирус ошағы Испанияда демалуды жөн санаған. Бұл жағдайға байланысты Германия дәрігерлер одағы елге Майорка аралдарынан қайтқан туристерді тест тапсыруға міндеттемек. Майорка аралдарында неміс туристер қаптап жүр. Бұл жағдай мені алаңдатып отыр. Олар елге қайтқан соң, індеттің жаңа ошағы пайда болуы мүмкін. Тіпті ұшақта көрші жолаушыларына елге келген соң жақындарына вирусты жұқтыру қаупі бар. Сондықтан еңбек демалысынан кейінгі жаңа толқынның алдын алуымыз керек. Бұл арада неміс ғалымдары антиденені зерттеу жұмыстарын жалғастырып жатыр. Сәуір айынан бері мамандар 12 мың адамның нәтижесіне сараптама жүргізген. Оның тек 1,3%-інде ғана антидене табылған. Бұл дегеніңіз Германия халқының басым бөлігі әлі вируспен ауырмағанын білдіреді дейді дәрігерлер. Жоспарда 42 айына дейін 60 мың адамды тестілеуден өткізу бар. Сондай-ақ мамандар тұрғындарды санитарлық нормаларды сақтауға шақырып отыр. Ресейде коронавирусқа қарсы вакцина сынамасына қатысқан еріктілердің алғашқы легі үйлеріне шықты. Нәтижесі бойынша барлық адамдар өздерін жақсы сезінет және ағзаларында иммунитет қалыптасқан. Бұл туралы Сеченев атындағы университетінің ғалымдары мәлімдеді. Сынамаға барлығы 38 адам қатысқан, оның 18-інде зерттеу жұмыстары қазір басталды. Вакцинаны еріктілерге еккен соң кейбірінің дене қызуы көтерілген, енді бірінің буыны шаншып, іші ауырған. Десе де 20 күннен соң бұл белгілер саптайылған. Айта кетейін, зерттеу жұмыстарына қатысты соңғы шешімді Гамалей институты қабылдайды. Содан соң ғана денсаулық сақтау министрлігі оны тіркеуге алады. Ал жоспар бойынша тамыздың ортасынан вакцинаны жаппай сынау жұмыстары басталады. Сама платформа для создания данной вакцины. Вакцинаға қолданылған негіз 2-10 жылдық бойы ойлап табылған. Оның негізінде жаңа дәрі-дәрмек шығаруға болады. Бұған дейін көптеген вакцина осыдан алынды. Оның қатарында 5000 адам сынамасына қатысқан Эболаға қарсы вакцинасы да бар. Сондықтан да біздің препарат ойлап табуымыз ұзаққа созылмады. Өйткені дайын негізді қолдандық. Енді әлем басылымдарына өзек болған жаңалықтарға шолу, бізбен бірге болыңыздар. Ғалымдар COVID-19 індетіне қарсы иммунитеттің бірнеше айға ғана созылатынын анықтады. Зерттеушілер ашқан жаңалық туралы Science Focus журналынан оқи аласыздар. Лондондық Кингс колледждегі зерттеушілер тобы коронавируспен ауырған 90 науқасты зерттеп, осындай тоқтамға келіпті. Иммунитетке қажетті антиденелер ауруынан жазылған сырқаттардың 60%-інде бірден қалыптасты, ал араға 3 ай салып, мұндай ерекшелік олардың 17%-інде ғана қалды. Ал кейбірінде антиденелер мүлдем жойылып кетті, деп хабарлайды Science Focus. Осыны алға тосқан ғалымдар COVID-19 вирусынан ұзақ мерзімге қорғайтын иммунитет қалыптаспайды. Әрі адамның белгілі бір уақыт аралығында тұмау жұқтырғандай қайта-қайта науқастануы мүмкін деп отыр. Бұл ұйғарым коронавирусқа қарсы тиімді вакцинаны жасау мүмкіндігіне күмән туғызды. Дегенмен бұл баяндаманы басқа сарапшылар әлі бағалаған жоқ. Әрі авторлардың өздері де одан әрі
зерттеу керектігін мойындайды. Атап айтқанда, адамды инфекциядан қорғау үшін қан құрамында қанша антидене болуы керектігі әлі белгісіз. Бірақ табиғи антиденелерден бөлек жасанды антиденелерде жақын арада аурумен күресуге көмектеседі. Пандемия туғызған дүрбелең қоғамды өзгертіп жатыр. Швейцариялық Neue Zürcher Zeitung басылымында әлеуметтанушы Ангелика Ниман бұл психологиялық құбылыс саналмаса да одан кем еместігін жазыпты. Коронавирус туралы ағыл-тегіл ақпараттың толастамауы адамдарды абдыратып вирус әбігерге салады. Ал бұл біздің қоғамның өміріне ауыр зардабын тигізет деп санайды мақала авторы. Журналист адамдар арасындағы ынтымақтастықты бұған мысал ретінде келтіреді. Енгізілген шектеу шаралары кенеттен адам дардың бірлігін ғайтты. Бірақ қазір жағдай күрт өзгерді. Ынтымақтастық күшеюдің орнына әлсіреп кетті. Адамдар жеке басын басты орынға қойды. Бұл дағдарыс үшін тосын құбылыс емес. Супермаркеттердегі сөрелердің қаңырап бос қалуы көпшілік арасында төтенше ынтымақтастықтың қандай екендігін айқын көрсетті деп қанжылған автор, алдағы айларда бұл үрдістің күшейе түсетінін айтады. Әрбір адам қарабасын ойлауды тоқтатып, қоғамға жанашырлық сезімі оянбайынша жағдай өзгермейді. Өтірік өрге баспайды. Германиядағы Wirecard төлем жүйесі операторының алаяқтығы әшкере болды. Deutsche Welle бұл оператордың жылдар бойы жалған есеп беріп келгенін жазады. Германия Федеративті Республикасындағы ең қымбат 30 компанияның ішіне кіретін DAX биржалық индексіне қарасты концерн 2020 жылдың маусымында өз акционерлерін соқыр тиынсыз қалдырды. 1999 жылы құрылған Wirecard несиелік және дебеттік карталарды пайдаланушылар банктер мен саудагерлерге қызмет көрсетіп, Wirecard қызметін жолға қойған еді. Негізі концернінің баланстық есепті жасаған кезде алаяқтыққа барғаны туралы қауесеттің тарағанына біраз болды. Осылайша концерн басшылығының еш жерде жоқ банктік шоттарға 1,9 миллиард евро салынғаны туралы құжат жасап, иеленгені анықталды. Бұл баланстың 1/4 бөлігі. Атмосферада көмірқышқыл газы көбейген сайын тамақтың құнары да азая түседі деп жазады Политико басылымы. Осы жаңалықты ашқан америкалық Ираклий Лоладзе есімді ғалым 1998 жылы зоопланктонның тосын әрекетіне куә болыпты. Титімдей ғана бұл тіршілік иелері балдырмен қоректенеді. Ғалымдар зертхана жағдайында жарықтың көмегімен балдырлардың өсуін тездетті. Осылайша қоректік заттардың көбеюі планктонға пайдалы болуы тиіс еді. Бірақ олардың жағдайы нашар, жойылып кетудің аз-ақ алдында тұрды. Биологтар жарықтың молынан түсуі балдырдың тез өсуіне себеп болғанын болжады. Бірақ осының кесірінен өсімдік құрамындағы азықтық заттар аз болыпты. Демек, балдырды тезірек өсіруге тырысқан зерттеушілер оны фастфудқа айналдырды деуге болады. Фастфудтың әсері бүкіл әлемдегі алқаптар мен ормандарда білінді. Көмірқышқыл газы мөлшері көбейген сайын жер бетіндегі әрбір өсімдік қантты көптеп шығарады. Осылайша біз биосфераға көмірсулардың зор көлемде шығарылуына куә болдық. Бұл шығарындылар тамақ қорларындағы пайдалы заттарды азайтады деп түсіндіреді Лоладзе. Ауыл шаруашылығы саласындағы зерттеулер көрсеткендей, соңғы 50-70 жыл ішінде жемістер мен көкөністердің құрамындағы минералдар, дәрумендер мен ақуыздар көлемі айтарлықтай азайған. Мұның басты себебі қарапайым. Біз дақылдарды өсірген кезде азықтық құндылығынан гөрі неғұрлым жоғары өнім алуға мән береміз. Мексика астанасында мобильді клиникалар халықтан жаппай коронавирус анықтайтын тегін тест алуда. Шаһардың 32 ауданында медициналық шатырлар орнатылды. Осылайша жергілікті билік тұрғындар арасында симптомсыз науқастарды анықтап, вирустың таралуын тоқтатпақ. Мәселен, індетке шалдыққан әрі ауру белгісі жоқ адамдар оқшауланбай вирусты жайып жүреді. Айта кетейін, пандемия жарияланғалы Мексикада 300 мыңнан астам адам COVID-19 дертіне шалдыққан. 35 мыңнан астамы жан тапсырды. Тұрғындардың үйде қалуларын сұраймыз. Сыртқа шыққанда маскамен қолғап киіп, әлеуметтік арақашықтықты сақтауларыңызды талап етеміз. Бұл бағдарламаның басты мақсаты елде вирустың таралуына тосқауыл қою.
Ресми Бейжің Ақшқа жауап ретінде қарсы санкция салады. Қытай бұл қадамға Ағы Гонконг автономиясы туралы заң жобасын қабылдаған соң барып отыр. Бұл туралы сыртқы істер министрлігі мәлімдеді. Сондай-ақ Бейжің құрама штаттарда мемлекеттің ішкі саясатына араласып болды сұрады. Бұған дейін президент Дональд Трамп Гонконгтың ерекше экономикалық мәртебесінен айыру туралы қаулыға қол қойған еді. Одан бөлек бірқатар шетелдік азаматтар мен кәсіпорындарға санкция салған болатын. АКШ қабылдаған қаулы Гонконгтың қауіпсіздігі туралы ұлттық заңға қарама қайшы келеді. Халықаралық құқтың тапталғанын аңғартып отыр. Бұл Гонконгтың және Қытайдың ішкі саясатын араласу. Қытай үкіметі бұл шешімді қатаң сынға алып қарсы шығады. Айта кетейін, 2019 жылы Гонконгта экстрадиция заңына қарсы жаппай ереуілдер басталған еді. Жергілікті тұрғындар бұл ереже адам құқығына қарсы екенін айтқан. Кейінірек бұл құжат бекітілмеді, қайтарып алынды. Десе де, осы жылдың маусым айында Гонконгта ұлттық қауіпсіздікке қатысты жаңа заң шықты. Қаулыға сай, Қытай билігі үкіметке қарсы шыққан кез келген адамды қатаң жазаға тарта алады. АКШ тарапының пікірі бойынша жаңа заң 1984-ші қабылданған Ұлыбритания мен Қытай аралық декларацияға қарама қайшы. Бүгінде көрші мемлекетте вирусты жұқтырғандар саны қарқынды өсіп барады. Мұнда бір күнде кемі 500 коронавирус дерегі тіркеледі екен. Осыған байланысты Өзбекстан президенті денсаулық сақтау министрі мен Ташкент әкіміне сөгіс жариялады. Шавкат Мирзиёев ел астанасында коронавирусқа қарсы жүріп жатқан жұмыстарды қатаң сынап, шенеуніктерді өз міндеттеріне салғырт қарады деп айыптады. Оның айтуынша, тиісті органдар эпидемиологиялық жағдайдың нашарлап жатқанын ескеріп, науқастарды емдеу әдісін уақытылы өзгертпеген. Қазіргі уақытта елдің бас қаласында тесттер мен қажетті дәрі-дәрмектер тапшылығы байқалуда. Ал дәріханаларда вирусқа қарсы және қызуды басатын препараттардың бағасы негізсіз көтеріліп жатыр. Сонымен бірге жедел жәрдем бригадасын шақыру қиындай бастаған. Бір ғана Ташкентте соңғы 3 күнде 43 адам медициналық көмек келгенше қайтыс болып үлгерген. Біз карантин талаптарын жеңілдеткеннен эпидемиологиялық жағдай бақылаудан шығып отыр. Ел астанасы мен Ташкент облысындағы ахуал тым күрделі. Мұндағы тұрғындардың наразылығы көбейді. Олар ашуланатындай негіз бар. Жауапты органдардың басшылары ауруханаларды араламайды. Тиісінше, ондағы жағдайдан бейхабар. Егер аудан жетекшілері мен Ташкент әкімінің жауапкершіліктері жоғары болғанда, бұндай масқараға куә болмаушы едік. Қостанай облысында күнбағыс тұқымы жиналған қойма өртеніп кетті. Ал Қызылордада заңсыз дәрі-дәрмек сатумен айналысқан екі адам қолға түсті. Павлодарда кәдімгі электросамокаттың салдарынан пәтер өртенді. Осы және өзге де оқыс оқиғалар келесі топтамада. Қостанай облысында күнбағыс тұқымын сақтауға арналған қойма өртеніп кетті. Оқыс оқиға Федоров ауданы Капучинка ауылындағы жеке шаруа қожалығының аумағында болған. Жалынды сөндіруге 17 адам 7 техника жұмылдырды. Алайда тілсіз жау 900 шаршы метр аумақты шарпып, қойма ішінде тұрған 300 тонна күнбағыс күнжарасы жанып кетті. Сонымен қатар осы облыстағы саяжай аймағында өрт шықты. Оқиға Лисаков қаласындағы саяжай қоғамдастығында тіркелді. Өрт сөндірушілер лезде жеткенмен тілсіз жау дес бермей бір үй толықтай жанып кетті. Құтқарушылар өртенген үй ішінен 42 жастағы азаматтың денесін алып шықты. Қазір жағдай мән-жайы анықталуда. Қызылорда қаласында заңсыз дәрі-дәрмек сатып жүрген екі тұрғын ұсталды. 39 жастағы ер кісі мен 27 жастағы азаматшаны қолға түсірген полиция қызметкерлері тексеру барысында олардан 40 дана лянха атты Қытай дәрілерін тәркіледі. Айғақ заттар терең талдаудан өткізіледі. Фармацевтикалық заттардың айналымына мониторинг жүргізу барысында тәртіп сақшылары заңсыз дәрі саудалығы бойынша 18 дерек анықтады. Анықталған заңсыз дәрі-дәрмек сату деректері бойынша заңға сәйкес құқық баға беріледі. Осыған орай Қызылорда облысының тұрғындарына назарына дәрі-дәрмектерді заңсыз сату деректерін анықталған жағдайда полицияға арнайы хабарлауыңызды сұраймыз. Павлодарда электросамокаттың кесірінен өрт шықты. 5 бөлмелі пәтердің қонақ бөлмесінде қуатталып тұрған өздігінен сырғанайтын электроқұрылғыда тұйықталу болып, салдарынан қасында тұрған төсекке, үй ішіндегі өзге де заттарға от тиген. Одан шыққан ыстық температура терезелердің пластик жақташулары мен кондиционерді де балқытып жіберген. Тіпті шыдас бермеген терезе шынысының быт-шыты шығып, сыртта тұрған автокөліктерді зақымдаған. Құтқарушылар 12 адамды эвакуациялауға мәжбүр болды.
Петропавлдық полицейлер гаражда есірке сақтап келген күдіктіні қолға түсірді. Сезіктінің үйін тінту кезінде ешіліктердің көмегімен жалпы салмағы 50 келден астам марихуана тәркіленді. 31 жастағы облыс орталығының тұрғыны қазір қамауға алынды. Тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Жалпы жыл басынан бері өңірде 111 есірке қылмысы тіркелген. Заңсыз айналымнан 173 келден астам түрлі заттар алынды. Гаражынан 3 скотчпен оралған қорап табылды. Қораптың ішінде 1 қораптан сақталған. Қаптың ішінде анықталмаған өсімдік зат табылды. Сот химиялық сараптаманың негізінде кептірілген марихуана есірткі заты болып табылды. Соңғы үш күн ішінде Ақтөбе облысында 4 азамат суға батып кетті. Жалпы жар шығып күн ысығаннан бері Ақтөбе облысында 15 азамат тілсіз жаудың құрбанына айналған. Олардың үшеуі кәмелет жасына жетпеген балалар. Құтқарушылардың айтуынша бұлардың барлығы рұқсат етілмеген жерде шомылған. Сондай-ақ су қойма бойында спирттік ішімдікке сылқия тойғандар да жиі қаза болады. Мәселен, Қобда ауданының 49 жастағы тұрғынның денесі 1,5 метр тереңдіктен табылған. Сол маңдағы демалушылардың айтуынша марқұм мас күйінде суға түсіпті. Облыс орталығындағы Ақтөбе су қоймасында құтқарылған 22 жастағы жеткенде спирттік ішімдік ішіп шомылған. Осыған орай төтенше жағдайлар департаменті мамандары қауіпсіздік шараларын сақтап рұқсат етілген жерге ғана суға түсу қажеттігін ескертеді. Елордадағы абаттандыру жұмыстары жайында жиі айтылса да, Нұр-Сұлтан қаласында жөндеу көрмеген тіпті ескі аулалар әлде бар. Балалар ойнайтын шағын алаңқайлардың кейбіреуі енді қолға алынып жатыр. Әріптесім Гүлзия Нақыпқызы әңгімелеп береді. Ел астанасын араласаң, айтар проблема жетерлік. Соның бірі ескі үй аулалары. Балалар ойнайтын алаңқайдың көңілге кірбің түсіретіні рас. Ескі әткеншек, татпасқан сырғанайтын төбешіктер тұрғындардың наразылығын тудырады. Балалардың площадкалардың жанында айтқанда, өте өзіңіз көріп тұрсыз, жағдайы өте нашар. Көптен қиысқа бастықтарын айтқамыз, көптен жылдан акиматқа айтқамыз. Көптен істемес деген жоқ, балалардың ойнайтын жерлері жоқ, балаларды шығаруға қорқамыз. Биыл 150 аула мен 50 саябақ пен сквер абаттандырылады. Аулалардың көбі Байқоңырда 50, Сарыарқа ауданында 40, Алматы 33, Есіл ауданында 20-сы жөнделеді. Қазіргі уақытта елордада 1560 аула бар. Оның 70% абаттандырылған. Биыл ең көп үй ауласындағы балалар алаңын жөндейміз. Басқа жылдармен салыстырғанда бұл өте үлкен көрсеткіш. Бірақ келесі жылы бұл жұмыс мөлшері азаюы мүмкін. Ал әзірге нақты санын айта алмаймын. Биыл елордада 150 үй ауласындағы балалар ойнайтын алаңды жөндеу көзделген. Біз қала ішінде бірнеше ауланы аралап көрдік, жұмыстың жүргізіліп жатқанын байқауға болады. Дегенмен әлі де жұмыс жүргізілу керек, алаңдарды кездестіруге де болады. Әкімдік олардың мәселесін алдағы уақытта шешіп берер деп үміттенеміз. Гүлзия Нақыпқызы, Арман Ақшабаев, хабар 24. Қымбатты көрермен, қазір мәдениетке саяхат, арнамыздан алыстамаңыздар. Николай Погодин атындағы орыс драма театрында Лесковтың «Леди Макбет Мценского уезда» очеркі негізінде жазылған жаңа қойылымға қызу дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Режиссер Тимур Кәрімжанов қойылым арқылы сезімдердің патшасы махаббат туралы, оның жолында тұрғандар да, оны тұла бойынан өткізгендер де ұлы махаббаттың аяусыз қаһарына қалатыны және сананың улануынан болған жантүршігерлік қылмыстар туралы баяндайды. Мы здесь рассуждаем. Қойылымда біз орыс рухы деген не өзі деген сауалға жауап іздейміз. Және православиеден алысқа кету мүмкін емес екенін айтамыз. Сондай-ақ басты кейіпкерді кешіруге бола ма? Рух және құдайсыз рух қандай болады деген тақырыптарды көтереміз. Екатерина Львовна, бұл қылмыстарды не үшін істеді? Демек оның құдайсыз рухына махаббат сезімі әмірлік ете ме? Мінекей, біздің негізгі мақсат адам рухы неліктен өз тәніне бағынбайды деген сауалға жауап табу. Осылайша режиссер труппамен бірге Николай Лесковтың белгілі очеркіне көрермендердің мүлде өзгеше көзқарасын қалыптастырмақ. Қойылымда натурализм, тылсымдылық, адамды жан түршігерлік іс-әрекеттерге итермелейтін күштің жойқындылығы тақырыбын зерделеу болады.
Спектакль көрермендерді адамзатының болмысы қаншалықты жетілмегендігі, өмір қасіреті мен махаббаттың сыры туралы ойландырады дейді артистер. Белгілі аниматор Берік Жүнісбек соңғы жылдары қазақ анимациясы жайлы екі каталог жинастырған. Онда осы саланың өткені мен бүгінін баяндайтын туындылар топтастырылған. С 1967 года. Менің есебім бойынша 1967 жылдан 1991 жылға дейінгі аралықта Қазақстанда 143 мультфильм шыққан. Өкінішке орай көпшілік мұны білмейді. Тіпті қазақ тарихындағы алғашқы «Қарлығаштың құйрығы неге айыр» анимациялық фильмінің түп нұсқасы, яғни таспасы сақталмаған, қолымызда қалғаны ВХС үлгісі. Мен көптеген анимациялық фильмдерді қайта қалпына келтірдім. Тағы бір таңғалатын жайт, бұл туындының сценарий авторы Бүркіт Ысқақ екенін де жалпақ жұрт біле бермейді. Берік Жүнісбекті анимация саласына қызықтырған «Қарлығаштың құйрығы неге айыр» мультфильмі еді. Оны аниматор алғаш рет бала кезінде ауылда көрген. Ондағы суреттердің қозғалғанын көргенде есігете таңғалғанын әлі ұмытпаған. Содан бері 40 жылдан астам уақыт анимациямен айналысып келеді. Еліміздің жоғары оқу орындарында аниматор мамандарының бірнеше буынын даярлап шығарды. Елімізде талантты аниматорлар жетерлік, бірақ олар университетте алған білімді әрі қарай тәжірибе жүзінде дамыта алмай жатады. Себебі бұл саланы қаржыландыру жағы әлі ақсап тұр, дейді суретші. К сожалению, издавна. Өкінішке орай бұрыннан кино өндіріске деген осындай көзқарас қалыптасқан. Бірінші кезекте толық метрлі көркем фильмдер мен деректі фильмдерді қаржыландыру тұрады. Ал қазақ анимациясы үнемі үшінші орында қалып қояды. Қынжылатын жағдай деуге болады. Заманауи қоғамда бұл саланың сұранысқа ие екені бәріне аян. Қазір балалар әлемді анимацияға негізделген гаджет арқылы танып біліп жатыр. Эрмитаж өнерсүйер қауымға ұзақ карантиннен кейін есіктерін қайта ашты. Ресейдің басты музейі өз жұмысын 15 шілдеден бастап жаңартты. Дегенмен көрермендер пандемия жағдайына байланысты мұражайға тек бетпердемен кіре алады. Эрмитажға билетті онлайн түрде ғана және белгілі бір бағыт бойынша сатып алуға болады. Әр сеанстың ұзақтығы 2 сағатқа ғана созылады. Ковен Гарден корольдік театры желедегі жарқын іс-шаралар бағдарламасын ұсынды. Әлемге әйгілі сахнада атақты скрипкашылар Васко Васильев пен Сергей Левитин онлайн концерт өткізіп үлгерген. Өнерпаздармен бірге лондондық театрдың басқа да артистері өнер көрсетті. Музыканттар Бахтың екі скрипкаға арналған концертін орындаған. Digital Gala Берлиннің мемлекеттік балетін ұсынды. Ұжым маусымды тәмамдай сала көрермендерге Берлиннен махаббатпен деп айдар тағылған жарқын жоба ұсынды. Өнерпаздар алдағы маусымда көрсететін бағдарламалармен желі арқылы бөлісуді жөн санаған. Берлиннің мемлекеттік балеті Германияның ең үлкен балет труппасы саналады. Digital Gala балетті көрермен қауым ұжымның YouTube желісіндегі ресми арнасынан тамашалай алады. Қазақстан Республикасы денсаулық сақтау министрлігі елімізде өткен тәулікте 1674 адам коронавирус індетімен ауырғаны белгілі болды деп хабарлайды. Оның ішінде 863 адам клиникалық белгілері жоқ тасымалдаушы санатында. Аймақ бойынша айтсақ, Алматы қаласында бір тәулікте 219 адамнан қауіпті вирус табылды. Атырау облысында 218, Нұрсұлтан қаласында 204, Шығыс Қазақстан облысында 133 дерек тіркеліп отыр. Жалпы Қазақстанда ауырғандар саны 65188. Сондай-ақ бүгін 1058 адам коронавирус індетінен емделіп шыққаны хабарланды. Сауыққандардың жалпы саны 39066. Қазақстанда коронавирустан 396 науқас қайтыс болды. Қымбатты көрермен, әзірге айтарым осы. Аса қауіпті вирустан сақ болыңыздар. Жақсылықпен жүздесейік.